Ер есімі ел есінде, мемлекет және қоғам қайраткері, парасат пайымы биік тұлға Жарылқасын Тұрабаевтың есіміне Шиелі ауданынан көше берілді. Киелі мекен Шиелі өңірінің көшелерінің бірі өмірі өнегемен өрілген Жарылқасын Тұрабаевтың есімімен аталады. Салтанат шарада аудан әкімі Нұржан Сәбитұлы қоғам қайраткерінің ел даму жолындағы өнегелі істерін үлгі етті. Ауданымызда 5 жыл аудан әкімі болып қызмет жасаған, осы елдің дамуына, нығаюына өзінің сүбелі үлесін қосқан ағамыз Шиелі ауданының құрметті азаматы, мемлекет және қоғам қайраткері Жарылқасын Тұрабайұлының құрметіне арналған іс-шараға өздеріңізбен бас қосып осыны өткізіп жатырмыз. Құрметті біздің осы елдің азаматтарын, елдің халыққа қызмет жасап, осы ел Шиелі топырағында өзінің аты қалған, елдің аузында жүрген ағамыз осы елде қызмет жасаған тұсында елдің дамуы мен мәдениетіне үлкен өзгерістер әкелді. Өздеріңіз жақсы білесіздер, сол елдің алғашқы тәуелсіздік алған кездегі қиын қыстау алғашқы қадамы елдің енді аяғына тұрып жатқан кезінде қиын кезеңдер болды. Сол кезде елді өзінің ауызбіршілікке шақырып, елді өзінің артынан ерте білді, жұрттың көңілінен шыға білді ағамыз. Сондай-ақ Жарылқасын Тұрабаевтың отбасымен бірге қызметтес болған әріптестері арда азаматтың адамгершілігін, қызметтегі жауапкершілігін айтып, жылы естеліктерімен бөлісті. Ұмытпасам 95-2000 жылдар арасында басқарған Жарылқасын Тұрабаевтың дүниеден өткен атын есте қалдыру үшін көшенің атын беріп жатыр. Енді біз ол азаматпен кезінде бірге қызмет жасадық. Осы ол кісінің ауданда әкім болып істеген кезі өте қиын, ауыр өтпелі кезеңде болды. Жұрттың зейнетақысы шешілмей, жалақысы шешілмей, барлық бұрынғы қатынастар үзіліп тұрған кезде, сол кезде ол кісі өзінің іскерлігін, үлкен қабілетін ұйымдастырушылық. Осы ауданның экономикалық әлеуметтік жағынан өсуі, дамуы үшін көп жұмыс істеген азамат. Халықты басқаруда, қаланы арғара жандандыру, гүлдендіруде жалпы мемлекеттің мүддесі халықтың жағдайы туралы атқаратын міндеті біреу. Енді кім біз? Сен прокурор бол, сен сот бол, сен басқа да қызметтерде де бол. Барлығымыздың міндетіміз біреу. Қала басының программасы бойынша, жоспары бойынша біз барлығымыз соған дәнекер бола білуіміз керек. Соны арғара жүргізуіне әрекетте көмектесе білуіміз керек. Ондағымыз екі ба жағдайда ғана. Мемлекеттің мүддесі халықтың жағдайы. Міне осы кездерде біз Жарылқасын екеуміз марқұм бірге қызмет жасадық. Тағылымы терең шара көптің көңілінен шықты. Жиналғандар Жарылқасын Тұрабаевтың атындағы көше ізгіліктің, береке бірліктің даңғылы болғай деген тілекпен тарасты. Динар Рахман, Бауыржан Қожамұратов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Шиелі ауданынан.